Асаба болуу өзүсүн әдептен озбау борушун. Облыстық мешитте Қазақтын торқалы тойларының дизгін ұстап жүрген танымал асабалармен кездесу өтті. Өнерлі жастардың басын қосқан жиында дин қызметкерлері той өткізудің әдебі мен маңызына тоқталды. Той халықтын қазынасы асаба тізгіншісі. Қазір той да көп, сәйкесінше асаба да көп. Қазақтың тойы ұлттық салт-дәстүрден жаңылып, бос ойын сауыққа айналып кетпеуіне де осы асабаның рөлі зор. Үлкен де кіші де жиылатын басқосуда қазір түрлі ойын ойнатылады, шетелдік салттар да еніп кеткен. Біз кейде көріп жатамыз. Үлкен-үлкен жағы ақсақал, әжелерімізге ете бір құрметсіздіктің жасалып жататындығы тойларда. Өзімізден тойға барғандықтан әрине ол жерде ешкім жаңа шу шығарып, сол жерде айтпайды. Кейіннен мәселе көтеріліп жатады. Мына жерде кейбір ренішін білдіріп жатады, мысалы жаңа айтқандай. Я сондықтан жалпы біз енді ең бірінші мұсылман халық екенімізді есімізден шығармауымыз керек. Яғни мұсылманның өзінің жаңа айтқандай шекарасы бар. Әдеп, әзілдің де шекарасы бар, мысалы айтқанда. Тойда көбіне әзіл, ойындар ойнатылады. Бірақ кейде жаңа айтқандай бұл осы шекарадан, дінімізден, салт-дәстүрімізден ауытқып кетіп жататын мәселелерді көп байқаймыз. Сондықтан жеңіл сөзге жол бермей, той әдебін сақтау маңызды. Адамның намысына тимейтін, арын қозғамайтын әзіл болса орынды. Алайда той көңілді өту керек дегенді қазір кей асабалар басқаша түсініп жүргендей. Күлдіремін деп білдіріп алмас үшін асаба білімді, сауатты болған абзал. Тойда білесіздер көбіне айтамыз. Той көңілді өту керек деп. Әрине ол той дегеніміз жаңағы пайғамбарымыз әлейхиссалам өзі айтады. Тойда музыкалардың шариғатқа қайшы келмейтіндерін рұқсат берген. Барабан дейді, басқа дейді, сырнай дейді, басқа деген сияқты кезінде. Тіпті жаңағы мынандай бір оқиға болған, ол кезде де әртүрлі тойлар болады, қуаныштар болады. Жаңағы сол кезде жаңағы әйел кісілеріне, әйелдеріне дейін сол жерде соны көруге соған рұқсат бергендігі айтылады. Бірақ жағы арнайы шекарадан шығып кетпеу өте маңызды. Қазақтың тойға байланысты салт-дәстүрі әдет-ғұрпы аз емес, сондықтан тойды тәрбиенің бесігі дейді. Ендеше көпшілік жиынның мәнді мағыналы өтуі тікелей асабаға байланысты. Көп тойға барғанда кейбір үлкендеріміз бар. Қазір біз небір жеңіл-желпі сөзге құмар болып кеттік. Сол жеңіл-желпі сөзді жаңа айтты деп кейде ренжиміз. Ал бірақ сол айтып тұрған жеңіл-желпі сөздің өзіне қарқ-қарқ етіп күліп қол шапалақтап отырған жастар емес, үлкен кісілер. Соған бетіп қарап отырсаң, тіпті бір болмайтын, күлмейтін нәрсе өкіл жатады. Ал енді сол арзан-пұрзан дүниеге түсіп кетпеу үшін сендердің өздерінің араларынан кәдімгі салмақтап тұрып айтатын болса, жігіттер, сол кезде ойланып қалар еді көбісі. Сол жерден бір ғибрат алып кеткен болар еді. Сол кезден, сол жерден керісінше, біздің айтып жүргеніміз мынау ол былай жағынан қарағанда мынау екен ғой деген бір дұрыс бір ұғым түсінік алып кетер еді деп ойлаймын. Асабалар тойды негізгі мақсатынан тайдырмай жоғары деңгейде өткізу үшін өзара тәжірибе алмасты. Мұндай шара өскелең ұрпақтың өнегесі үшін өте маңызды. Райгүл Еншібай, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.